Саламатсыздар ма, қадірменді көрермендер, эфирде дәрігер кеңес хабары. Біз сіздермен тікелей эфирдеміз. Байланыс телефондарымыз 8-78-82, бұл код Алматы облысының 40-40-17-57 байланыс телефоны. Ал WhatsApp-қа келетін болсақ 8-747-746-81-61. Сіздердің экрандарыңызда байланыс телефондары тұрады, соған хабарласуларыңызға болады. Біз бүгін, құрметті көрермен, қазіргі карантин кезінде жүкті әйелдердің өз денсаулықтарын қалай сақтаулары қажет, және репродуктивті кезең деп қай кезде айтамыз, сонымен бірге қыз балалар мен әйелдердің денсаулық жайлы кеңірек әңгіме айтуды жөн көріп отырмыз. Сондықтан бұл хабардың әсіресе қыз келіншектерге берері мол деп сенемін. Сонымен бүгінгі біздің студиямыздың қонағымен жақынырақ таныстырып өтейін. Талдықорған қалалық емханасының әйелдер кеңесінің меңгерушісі жоғары санатты акушер-гинеколог Аубакирова Алма Қасенқызы. Алма Қасенқызы, қош келдіңіз біздің студиямызға. Өзіңіз көріп отырғандай, біз тікелей эфирдеміз. Сондықтан мүмкіндік болып жатса, әйелдердің берген сұрақтарына жауап береді деп ойлаймыз, сізді толық мағлұмат беруге тырысамыз деп. Сонымен хабарымызды бастаймыз. Алма Қасенқызы, өзіңізді көптен білеміз, тәжірибелі мамансыз. Осы Талдықорғанның талай кішкентай сәбилерін дүниеге келген болатынсыз өз қолыңызбенен. Сондықтан жағдайды жақсы білесіз облысымыздың. Сондықтан қазіргі уақытта туу мәселесі қандай деңгейде? Былтырғы жылдармен салыстырғанда енді әрине соңғы жылдары әлеуметтік жағдай жасарды, жақсарып жатыр, жастардың арасында жүктілік те көбейіп жатыр деген сияқты. Салыстырмалы түрде айтып өтсеңіз. Сәлеметсіздер ме, құрметті қыз келіншектер. Кейін салыстырмалы түрде айтатын болсақ, шынымен де кейінгі кездері біздің облысымыз бойынша және республикамыз бойынша әрине туу көрсеткіші жоғарылап келе жатыр жылдан жылға. Ол жаңағы біздің экономикалық жағдайымыздың жақсылығына байланысты, өмір сүру деңгейіміздің жақсарғанына байланысты. Бірден енді тікелей өзімізге келетін болсақ, біздің Талдықорған қаласында облыстық перинатальдық орталық бар. Алматы облысының мына солтүстік жақ толығымен осы орталық мекеме қамтамасыз етеді. Жылына 5000-нан асып 6000-ға жуық бала дүниеге келеді. Әйел адамдар туады. Яғни туу қабілет, туу көрсеткіші жылдан жылға көбейіп келе жатыр. Жағдай жақсы дейсіз ғой. Ал енді мүлдем Алма Қасенқызы, әрине дүниеге сәби әкелу оңай емес. 9 күн көтереді. Ол үшін біздің қыз келіншектеріміз, болашақ аналар қашанда дайын болу керек. Әсіресе өз денсаулығына үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Осы кезеңде мысалы біз айтамыз ғой, планирование семьи дейміз. Отбасын құру мәселесі. Жанұяны дүниеге сәби әкелу үшін әке де, ана да үлкен жауапкершілікте болу керек. Сондықтан ең бірінші мынау жоспарлау мәселесінде нені есте ұстау керек? Қандай кеңес бересіз жастарға, отбасын құрып жатқандарға? Жоспарлау мәселесінде, жанұяны жоспарлау мәселесінде бізде әрине кемшіліктер бар, жеткілікті. Жаңағы өзімнің алдында айтып кеткендей, туу мәселесі көп болғанымен, оның да мәселелері бар. Кемшіліктер болып жатады. Өйткені біз енді жаңағы
халық пенен өзіміздің еліміздің қыз келіншектерімізбен біздің облысымыздың мүмкіндігінше жаңағы информация беруге жанұяны жоспарлау жайында оларға білімін көтеріп нені білу керек екенін қандай қағидаларды білу керек екенін жайында үнемі жұмыс жүргізіліп отырады. Бұл әрине бұл уақытта біздің жұмыс жасап отырған жеріміз жаңағы алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету деңгейі дейміз ғой, емханалар, жеке дәрігерлік амбулаториялар, осы деңгейлерде бұл жұмыс жүргізіледі. Біздің негізгі жүргізіліп отырған міндетіміз халық қыз келіншектерге түсіндіру, жанұяны жоспарлау дегеніміз не, ол мәселені қалай өткізу керек, дүниеге баланы қалай әкелу үшін қандай дайындық болу керек, соның барлығын түсіндіріп отырамыз. Өздеріңіз арқылы телевидение арқылы, газет журнал арқылы, радио арқылы, былай да жеке жұмыс орындарына барып, көпшілік ұжымдарға барып, жаңағы оқу орындарына барып ақпараттық жұмыстарымызды жүргізіп отырамыз. Енді тікелей бұлға қандай дайындалық болу керек деген мәселеге келетін болсақ, бұл жерде де мен осы эфирді пайдаланып айтып кетіп отырғым келіп отыр. Ол яғни жаңағы дүниені жоспарлау мәселесі дегеніміз, ең алғаш жанұя құрған күннің өзінде біз кез келген жас жігіт пенен жас қызға жаңағы үлкен өмірге қадам басып келе жатқан кезде өзіңнің денсаулығыңды тексеріп белгілі бір дайындықпен келу керек екендігін барлығын әрине түсіндіреміз. Но өкінішке орай біздің қазіргі уақытта қоғамымызда семьяны құрып жанұя болып алғаннан кейін де жанұяны жоспарлау мәселелерін анша ыждахаттылықпен қарамайды, анша көңіл аудармай, жауапкершілік аз болып та келіп болып жатады. Бірінші мәселе мысалға жаңағы дүниеге бала әкелудің уақытының арасын сақтау керек. Бір баладан кейін, мысалы бір баланы босанғаннан кейін, жүкті әйел бір баланы туғаннан кейін, аман есен туғаннан кейін ол міндетті түрде 2 жыл демалу керек, оның организмі өз қалпына келу керек. Бұндай мәселені біз сақтамайды біздің әйел жолдастар. Немесе жаңағы сол 2 жылдың ішінде жаңағы жоспарсыз жүктілік болып қалмас үшін, незапланированный беременность дейміз ғой, сол болып қалмас үшін ол жаңағы сақтану шараларын қолдануы керек. Сақтану шараларының барлығы жаңағы әртүрлі түріменен әртүрлі деңгейде бүкіл медицина мекемелерінің барлық жақтарына ол өткізіледі. Сондықтан жаңағы кез келген қыз келіншек өзі жаңа белсенділік танытып өзі келіп медициналық өзінің тіркелген медициналық ұйымына келіп акушер гинекологтың қаралуында болып жаңағы жоспарсыз жүктіліктен сақтану шараларын қолданып 2 жыл демалып сол 2 жылдың ішінде организм өзінің денсаулығын қалпына келтіріп қайбір жерлерінде ақау шыққан болса соны ретке келтіріп емделіп қайтадан келесі баланы дүниеге әкелу үшін соны жоспарлап барып баланы көтерсе бұл көп жағдайда дені сау әйелден дені сау бала дүниеге келеді. И біздің жаңағы болып жатқан мәселелеріміз бала өлімі, ана өлімі дегендердің барлығының негізгі профилактикасы, соны болдырмаудың негізгі шарасы осы. Ал енді көбінесе біз жаңа сіз де айтып отырсыз ғой, көп жастар келіншектер, қыз келіншектер дайындықсыз келеді деп. Ол үшін ең басты не істеу керек? Қалай мына алдын алу шарасын жасау керек мысалы? Енді салауатты өмір салты. Ол бір. Өзінің денсаулығына жауапкершілікпен қарау керек. Мүмкіндігінше. Мысалы кейбір қазір соңғы кездері жасыратыны жоқ түрлі жұқпалар, мынау инфекциялық аурулар жиі кездесіп жатыр. Әйелдердің арасынан, болашақ аналардың арасында кездеседі. Сондықтан бұл инфекциялардан жаңағы бәрі профилактикадан дейді ғой, содан өту керек қой, жа профилактикалық жаңағы асмотрдан байқауда дәрігерден өту керек. Инфекция бар ма ағзасында, жоқ па, оны мысалы емдеу болып жатса. Мысалы осы жерде айтылатын мәселе, көп жастардың арасында қазір жұқпалар жиі кездеседі. Сондықтан бұл баланың дүниеге келетін балаға әсер етуі мүмкін бе?
әрине мүмкін. Оның кейін өзінің денсаулығы сақтай, денсаулығының қаншалықты деңгейде екенін білу үшін әрине жаңағы профилактикалық байқаудан өтіп, қай жерінде, қай ағзасында қандай инфекция бар екен, қандай жұқпалы ауру бар екен, оның бәрін біліп отырған дұрыс. Но бірақ сол жұқпалы ауруды болдырмас үшін кез келген азаматта және азаматшада өзінің жаңағы салауатты өмір сүру мәдениеті болу керек. Өз мүмкіндігінше ауырмауға тырысу керек. Ол ауруды жұқтырмауға тырысу керек, болдырмауға тырысу керек. Ол үшін жаңағы ерте жыныстық қатынасқа түсу, сосын кейін кез келген жыныстық қатынасқа түсу, кездейсоқтық жыныстық қатынасқа түсу, осы мәселеде әр кез келген жеке тұлға өзінің білімін көтеруі керек, мәдениетін көтеруі керек. Енді саналы түрде жауапкершілікпен бөлейін. Дәл қазіргі уақытта мысалы болашақ аналардың кейде бедеулікке де келіп жатады деп айтады осы жұқпалар. Атап өтесіз ба, қандай-қандай инфекциялар мысалы өте қауіпті болашақ жаңағы дүниеге келетін сәбидің өмірі үшін? Дүниеге келетін сәбидің өмірі үшін кез келген жұқпа қауіпті, барлығы қауіпті. Ең өте қауіпті деп айтар едім, мысалы біздің мына қазіргі ВИЧ, СПИД ауруы, мерез, сифилис ауруы, гепатиттің жұқпалы түрі, Б, С, венерологиялық аурулар. Венерологиялық аурулар, жаңағы жыныстық жолмен қатысатын аурулар мүлдем болмағаны дұрыс. Егер де кездейсоқ бұл аурумен ауырып қалған жағдайда болса, мүмкіндігінше жазылып барып, бірақ көтерген дұрыс. Жаңағы бұл да жаңағы жанұяны жоспарлау мәселесіне келіп тіреледі. Ал енді бірден бір бедеулікке келетін жұқпалы ауруларға келетін болсақ, ол біздің жаңағы сол жұқпалы аурулар жыныстық қатынаспен тарайтын аурулардың бірі, жаңағы хламидия дейміз. Хламидиоз дейміз, және сосын кейін жаңағы урологиялық жыныс жолдарының аурулары дейміз ғой. Бұлардың барлығы бірден бір гонорея, бұлардың барлығы бірден бір бедеулікке келеді, өйткені ол жерде жаңағы қабыну болғаннан кейін, қабыну процесі тоқталғаннан кейін жаңағы жыныстық органдарда ер адамда да әйел адамда да кері әсерін тигізеді, бітеліп қалады жаңағы қабынудың кесірінен сол органдарында, жыныстық органдарында ауру пайда болады. Құрықтық шығуына жол болмайды дейсіз ғой. Созылмалы ауру пайда болады. Меніңше қазір енді заманауи, қазіргі мысалы дәрігерлер оқыған, түрлі-түрлі антибиотиктер бар, оның емделу жолдары қиынға соқпайтын шығар? Әрине қиынға соқпайды, бірақ та ол бір белгілі бір қабыну болғаннан кейін оның әсері бәрібір де қалады. Ұзақ уақыт емделу керек дейсіз ғой? Иә, ұзақ уақыт емделу керек, иә. Өте жақсы, енді мысалы жасыратын жоқ, соңғы жылдары жиі кездесіп жүрген, актуалды деп айтуға болады, өзекті мәселе. Жастардың кәмелеттік жасқа толмай мектепте оқып жүрген 13 жастан бастап 14-15 жаста жүкті болып жатқан оқушылар, қыз балалардың ондай оқиғаларда кездесіп жатады. Әсіресе ауылды жерлерде, қалада. Енді осы жерде бұған кім кінәлі деп ойлайсыз? Не істеу керек ол үшін? Алдын алу үшін бұл неге қыз балалар ерте осындай жыныстық қатынасқа түсіп мына ағзасына, өзінің денсаулығына немқұрайлық қара жауапкершіліктің жоқтығынан ғой, немесе әлде бұны білмеуістіктен ба, әлде мынау сауаттылығының төмендігінен ба, неден деп ойлайсыз өзіңіз? Бұл да бізде мәселе, белгілі бір мәселелер біздің еліміздегі, бұл бар. Жаңағы негізінен репродуктив кезең, репродуктив денсаулық деп жатамыз ғой, бұл енді жаңағы әйел адамның бала туу қабілеті бар кездегі жас айырмашылығы, жасын айтады. Негізгі кешіріңіз, неше жастан басталады? Енді ғылыми тұрғыда бұл есептелінеді 15 жастан 49 жасқа шейін, яғни бұл бала туу қабілеті бар деген сөз. Организм репродуктивті кезең, бала туу қабілеті бар, бірақ та енді бұл бала туу қабілетім бар екен деп 15 жастан бастап бала көтеру деген жағдай болмайды. Негізгі ең қолайлы кезең, ең қолайлы жас, жас келіншектер үшін, жас қыздар үшін бала туу жасы ол 20 мен 35-тің арасы.
20 пен 35 жас. Бұл аралықтарда да бізде жүктіліктер кездеседі, әрине, бірақ енді көбінесе кездеседі 17-18 жастағылар. 16-дан асқан, кәмелетке толған, көбінесе бұл қыз балалар жаңағы студенттің, колледждің студенттері болып шығады, жоғары жаңағы кәсіптік оқу орындарының, жаңағы институттар, университеттердің не болып шығып студенттері болып шығуы мүмкін. Немесе мектепті бітіріп, жұмыс оқып жатқанда болып шығуы мүмкін. Ал енді 15-16 жастағылар бұл әрине міндетті түрде мектеп жасындағы қыздар болып келеді. Олар көп деп айта алмаймын. Жаңағы жасөспірімдік кезеңдегі жүктіліктің арасының өзінде бітіп статистикаға мен бөліп қараған кезінде 17 мен 18-де көбірек болады да, жаңағы бірақ арасында 15 пен 16 жастағы да кезігеді. Енді оның себебі өзіміз жаңа айтып кеттік қой, бізде ақпараттық жұмыстар жүргізіліп жатады. Мектеп жаңағы мына білім беру жағынан да жүргізіліп жатады. Ең негізгі кемшілік мен бұл жерде ойлаймын, әке-шешесі. Ата-ананың қыз баланың тәрбиесіне дұрыс мән бермейді. Қыз бала емес, ұл балаға да. Сіздің сөзіңізді бөлейін. Қазіргі уақытта бұрындары мысалы аборт жасанды түсікті заңды түрде жасауды қазір қатаң тыйым салынды ғой. Бұрынғыдай емес, сондықтан енді алғашқы осындай кішкентай жас кезінде көтерген алғашқы мысалы сәбиді дүниеге әкелмей түсік тастатып жасанды түсік жасап аборт жасатқандар, ол денсаулыққа зияны бар ғой. Әрине, зияны бар. Көп кішкентай мысалы біздің жасөспірім қыздарымыз білмей жатады. Оның кейін мысалы денсаулығына әсері үлкен болады, оның үстіне кейде мысалы оның аяғы мысалы қайғылы жағдайларға да ұшырап жататындар бар. Қазір жасырын түрде жасалып жатқандар да кездеседі ғой. Әрине, оны бұл да мәселе бар. Жаңағы мен кез келген осындай айтатын шараларға келген кезде үнемі айтамын, жаңағы бірінші кезекте ата-анасының жаңағы баласының денсаулығына жауапкершілікпен қарап, мүмкіндігінше ол жас бала, мүмкін сіз өзіңіз айтпақшыдай білмеуі де мүмкін, сауатсыздығы жоқ. Оның барлығын түсіндіруге. Сосын кейін мен үнемі ескертемін, бұл жерде қыз бала ғана кінәлі емес. Көпшілік жерде ұл бала да кінәлі болады. Сондықтан ұл баланың да сауаттылығымен айналысқан жөн. Ұл балаға да түсіндіру керек. Қай жерде қандай жауапкершілік болу керек екен, қандай жағдайда не нәрсенің дұрыс екенін, не нәрсенің бұрыс екенін тек қана қыз бала емес, ұл балаға да түсіндіріп отыру керек. Қазір соңғы жылдары мысалы әсіресе тұрмысқа ерте шыққан жастардың, қыз келіншектердің арасында алғашқы жүктілік жиі мысалы ауруларға байланысты, мысалы түрлі жұқпаға байланысты түсік тастап жатады. Денсаулықтары көп сыр беріп жатыр. Осының алдын алу үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Неліктен біздің жастарымыз дәл бұрындары біздің ата-аналарымыз мысалы 5-6 баланы осы үйде де босанып сөйтіп жататын, мысалы дүниеге келіп жататын. Неліктен біздің жастарымыздың денсаулығы нашар ма, әлде бұл неге байланысты деп ойлайсыз? Әлде мына экологияға байланысты ма? Мысалы жиі қазір байқасаңыз өте көп алғашқы жүктілік мысалы балалардың баласының сәбидің ішінде өліп қалуы мысалы немесе түсік тастау деген мәселелері. Бұл жерде де ең негізгі себеп, ең негізгі жаңағы денсаулығының дұрыс болмауы, бойында организмде, қыз баланың организмінде или жас келіншектің бойында аурудың болуы. Міндетті түрде жаңағы жалпы ауру емес, жыныстық органдарының ауруы, жұқпалы аурулардың сол әсері. Сол ең бірінші әсер сол. Мысалы, соң кезде қан аздық ауруы әсіресе жүкті әйелдердің арасында жиі кездеседі деп жатырамыз мысалы. Енді тура қан аздық тікелей бұл баланы іште жатып өліп қалуына немесе түсік тастауына оның тікелей әсері жоқ. Ең негізгі тағы да атап айтып өткім келіп тұр, түсік тастауына тікелей әсер ететін жаңағы жұқпалы аурулар,
жыныстыққа жолмен таралатын аурулар және тағы бір аурулар болады. Мысалы, жаңағы қанның аурулары болады, өзіктері, басқа анемия емес, басқа түрлері болады. Мына организмнің ішінде, тамырдың ішінде тұрып, өзінен өзі ұйып қалатын аурулар болады. Ол жаңағы мына генетикалық тұрғыдан алынатын тұқым қуалайтын ауру да болуы мүмкін, мүмкін жаңағы туа біткен ауру болуы мүмкін. Оның барлығы кейін қанның құрамында. Иә, қанның құрамындағы. Енді оны кез келген кісінің бойынан оны кім таба бермейді. Ол жаңағы баласы қайта-қайта ішінде жатып өліп қалып, қайта-қайта өте ерте түсік тастап жатқан кезде денсаулығын тексерістер тағайындап дәрігерлер айналысып жатқан кезде сол кезде бұлардың бар осы тұрғыдан жаңағы инфекциясы жоқ, жұқпалы ауруы жоқ, басқа не себеп болуы мүмкін деген кезде міндетті түрде осы тұрғыдан тексеріп анықтаулары мүмкін. Медициналық тілмен айтқанда қандай тексеру деп айтылады? Жаңағы ауру, жаңағы мына осы ерте жиі түсіп қалатын, ерте түсіп қалатын түсіктер немесе іште жатып генетикалық тексеру ма, сонда қанның құрамы? Генетикалық тексеру емес, жалпы тексеру болады. Жалпы генетикалық тұрғымен де. Ал енді біз оны мамандар өздері біледі. Айтып жатырмыз, қазір індет, қазір шарықтап тұрған кезең. Әсіресе осы карантин кезінде, коронавирус індеті жайлап алған кезеңде жастарымыздың әсіресе жүктілік кезінде, мысалы, немесе қазір жүкті болған, көтерген әйел адамдарға қандай кеңес бересіздер? Қалай олар денсаулықтарын сақтап, мүмкін ана індеттің іштегі балаға әсер етуі мүмкін бе, мысалы? Егер жүкті әйел коронавирус жұқпасын жұқтырған кезде, ол әсер етуі мүмкін бе тікелей? Мүмкін, бірақ та бұл енді бізде қазір екінші мәселе болып тұр. Бізде бірінші мәселе бұл коронавирустың ауруы көпшілік жағдайда ауыр түріне өтіп, және қайғылы жағдайға, өлім жағдайына келіп жатыр ғой. Біз бірінші кезекте сол мәселеден қорқамыз. Жүкті әйелді осындай жағдайға келуі мүмкін. Сондықтан болды ма бізде кездескен осындай оқиға? Болды. Осы қалада, облыс орталығында жүкті әйелдердің осы жұқпалы жұқтырғандар бар. Жаңағы біздің де қазіргі уақытта медицина қызметкерлерінің айтып жатқандары сол, бұл ауруменен, жаңағы коронавируспенен өте жаңағы өзінің 65 жастан асқан кісілер, оның кейін жаңағы өзінің бойында белгілі бір аурулары бар, қан қысымы көтерілген ауру бар, диабеті бар аурулар, үлкен семіздікпенен ауырғандар. Ал жүкті әйелдер? Жоқ, соған айтып жатырмын. Солардың факторлары өте жоғары, олар көбірек ауыруы мүмкін, жиірек ауыруы мүмкін деп жатыр ғой. Енді бізде соған мысалы жүкті әйелдерді де қосар едік, өйткені жүкті әйелдердің организмдерін қосымша фактор болып есептелінеді. Өйткені жүкті әйелдің бойындағы және коронавирус жеңіл түрден тез ауыр түрге ауысып кетуі мүмкін. Оның үстіне қазір естіп отырған шығарсыздар, бұл коронавирус ауырған кезде міндетті түрде мына тыныс алу жолдарынан басталады ауруы. Бірден бір өкпеге әсер етеді, өкпенің ауруы басталады. Өкпе қабынуы түрінде ауырлады. Ауру солай өтеді. Ал енді жүкті әйел кезінде жаңағы мысалы 6 айдан кейін, 7 айдан кейін жаңағы бала өсіп жатыр. Жүкті әйелдің іші көтеріледі, жатыры көтеріледі, жаңағы демалу қиындайды. Иә, көтеріліп ол жаңағы өкпені былай қалыпты жағдайдың өзінде ол қысып тұрады. Оның өзі қосымша фактор болуы мүмкін. Оның өзі қиындыққа, жаңағы аурудың қиын түрде өтуіне әкеліп соғуы мүмкін. Сондықтан біз мүмкіндігінше екіқабат әйел, егер де жаңағы семьяда біреу ауырып қалса, бір кісі ауырып қалса, сол семьяда, сол жанұяда екіқабат әйел барса, міндетті түрде екіқабат әйелді оқшаулау деп айтамыз. Екіқабат әйелдердің осы ауру басталғалы біздің мысалы өзіміздің мекемемізде жаңағы қадағалауда болып жатқан жүкті әйелдердің барлықтары менің қазіргі уақытта мына карантиндік жағдайға байланысты бізде жаңағы арақашықтық бақылау жұмысы жүргізіліп отыр ғой. Барлықтарына жаңағы телефонменен хабарласып отырамыз. Чат жаңағы жүкті әйелдерменен кез келген өзінің дәрігері, өзінің учаскелік дәрігері, терапевті, акушер-гинекологы жеке чат құрып қойған. Сол чат
менен хабарласып, байланыста болып отырамыз. Ал енді ай сайынғы өтетін, мысалы, байқаудан өту керек қой, профилактикалық, жаңа профасмотр дейміз қой, әйелдерін. Солар қалай келеді ме сіздерге кеңсеге? Әрине келеді. Сондықтан біз жаңағы чатта міндетті түрде әйелдерге түсініктеме береміз. Дабылдық белгілер қандай бар, қай кезде кімге телефон шалу керек, қай кезде 103-ті шақыру керек. Бір жағынан айтамыз, оқшауланып үйде отырасыз, артық шықпайсыз, базарға, магазинге бармайсыз, шыға қалсаңыз маска тағып жүресіз. Қысқасын айтқанда, бірақ та жүктілік өте сақ болу керек. Сақталу керек, бірақ іштегі баланы да сақтау керек. Иә, бірақ та мүлдем үйде отырып алуға ол да болмайды. Өйткені жаңағы іште өліп отырған өсіп жатқан баланы біз бақылауымыз керек. Сондықтан міндетті түрде жаңағы әйелдердің жаңағы біздің келіншектердің шартын жазамыз. Егер де сіз бойыңызда жүктілік пайда болса, келесіз емханаға, келіп міндетті есепке тұруға, бақылауға келуге. Осы індет кезінде жүктілік жоспарлаған қауіпті ме? Ана мен баланың өміріне. Ештеңе деп айта алмаймын. Бұл індетті енді ғана болғалы, енді ғана тексеріп, енді ғана жалпы тексеріп жатыр ғой. Бірақ жұқпалы індет ретінде әрине болады әсері, қауіпі болады. Сондықтан сақтану керек дейсіз ғой. Осы жерде менің соңғы сұрағым, мен ойлаймын көрермендерге де біздің әйел жандарға да өте керек болар деп ойлаймын. Жалпы жүктілікті қай мезгілде жоспарлаған дұрыс деп ойлайсыз? Енді сіз тәжірибелі мамасыз ғой. Кез келген уақытта жоспарлаған дұрыс. Әрине. Жоқ, мысалы айтып жатады. Тура қағида жоқ. А витаминоз дейді, адамның ағзасы не жасаған кез, азып кішкене витаминдерін жетіспей жатқан кезеңге деп айтып жатамыз, ол да әсер етуі мүмкін деп. Жалпы қай кезең ыңғайлы деп ойлайсыз? Ең ыңғайлы кезең күз уақыты деп айтылады. Күз айы. Күз уақыты деп айтылады. Өйткені жаңағы өзіңіз айтпақшыдай, жеміс жидектің барлығының бар кезі, артық жаңағы витамин жетіспеушілік, дәрумен жетіспеушілік болмайды. Жаңағы денсаулығының барлық ретке келтіріліп, витаминдік тапшылығы жоқ, қаназдық тапшылығы жоқ. Сол кездер көтерген дұрыс деп айтады. Сосын кейін жаңағы ары қарай айтып кеткім келеді. Мына эфирді пайдаланып біздің қыз келіншектерге бізде қабылдауда болып отырған сол жаңағы оқшаулану кезінде мүлдем үйде отырып алуға болмайды. Сол жаңағы қозғалыста болу керек. Сосын кейін міндетті түрде егер де есепке тұруыңыз керек болатын болса, бізге келіп есепке тұруы керек. Одан кейін бірінші уақытша есепте тұруға болады ғой сіздерде. Уақытша есепте тұруға болады. Мысалы басқа облыстан келген болады. Қазір мына жаңағы індетке байланысты біреу үйіне шығып жатыр, біреу әке шешесіне бар, бізден де кетіп жатыр, бізге де келіп жатыр. Сондықтан келіп есепке тұрады да бірінші жаңағы тексеріс. УЗИ скринингі бар, пренатальный скринингі бар, жаңағы анализдерін тапсырады, соның барлығын өткізіп алады. Егер барлығы дұрыс болса, онан кейін тыныш қана үйде бір ай отыруыңа болады деп айтамыз. Бірақ жаңа телефонмен байланысты болады. Онан кейін 5 айлығында міндетті түрде тағы да келіп, екінші УЗИ-ін өтіп кетуі керек. Оның барлығы егер дұрыс болса, қайтадан жаңағы оқшаулануға үйіне кетеді де, телефонмен байланыста ғана отырады. Онан кейін жаңағы 7 айлығында, егер бәрі дұрыс болса, 7 айлығында тағы бір рез келіп, тағы бір үшінші УЗИ-ін өтеді де, қайтадан толығыменен тексерістерін, лабораториялық анализдерін барлығын қайталап, оның барлығы дұрыс болса, тағы да оқшаулануға кетеді, телефонмен ғана байланысты отырады. Бірақ та осы уақыттардың ішінде белгілі бір жүктіліктің асқынулары пайда болып, соның белгілері пайда болатын болса, оның барлығын біз жаңағы чаттарына, телефондарына жазып қоямыз да, осындай жағдайда аяқ астынан кенеттен қатты сініп кетсеңіз, егер де кіші дәретке жүре алмай қалған болсаңыз, егер астыңыздан қан кететін болса, немесе сіздің балаңыз іште жатқан қозғалмай қалатын болса, міндетті түрде телефонға шығыңыз, немесе 103-ге хабарласыңыз деп жазып қоямыз. Жалпы қазір перинаталдық орталық қалыпты жұмыс істеп жатыр. Иә. Кез келген уақытта, мысалы, жүктіліктің несі болғанда жедел жәрдем шақырып баруға болады. Қауіп жоқ қой, карантинде емес қой. Жоқ. Жұмыс жасалып жатыр бір қалпында. Жақсы, рахмет. Біздің берілген уақытымызда аз қалған сияқты. Сондықтан енді жалпы бүгінгі хабарымызды қорытындыласақ, өзіңіз акушер гинеколог ретінде мына қыз келіншектерге
Қысқа өзіңіздің кеңесіңіз. Не айтасыз? Бағанағы осы уақыттың арасындағы айтып кеткен әңгімемізді түйінде келе тағы да қайталап айтқым келеді. Өзінің денсаулығына жауапкершілікпен қарап, уақытысында емделіп, салауатты өмір салтының қағидаларын ұстап, белгілі бір мәселе туындаған кезде міндетті түрде өзінің акушер жаңағы учаскелік дәрігерге келетін сәбидің денсаулығына тікелей жауапты болғандықтан соған дұрыс жоспар жасау керек дейсіз ғой. Жауапкершілікпен қарап. Жақсы, рахмет, сіз өзіңіздің уақытыңызды бөліп, бүгін бізге келіп, мынау біраз жақсы мағлұматтар беріп жатырсыз. Дегенмен де мен ойлап отырмын, бәріне түсінікті болды ғой деймін деп, өйткені бүгін көрермендерден сұрақтар болмай жатыр. Сондықтан көп рахмет, жұмысыңызға табыс тілейміз. Қадірменді көрермен, бүгін бізде студияда тікелей эфирде қонақта болған Талдықорған қалалық әйелдер кеңесінің меңгерушісі жоғары санаттағы дәрігер гинеколог Аубакирова Алма Қасенқызы. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.